Сәлем, достар! Сіздермен бірге кезекті сұрақ жауап айдыры және оның жүргізушісімен Дина Төлеубекова олай болса, біз бастаймыз. Дана Арымбекова есімді аккаунт қолданушыдан келген сауал. Қыз балаларға әскери салаға түсуге болады ма деп сұрапты. Сізге Ақтөбе қаласында орналасқан Талғат Бегелдинов атындағы әуе қорғанысы күштерінің әскери институтындағы медицина факультетін ұсынамыз. Тек осы институтта ғана қыз балалар офицерлік шені алып шығады. Білім ордасын аяқтағанда оларға медицина қызметінің лейтенанты шені беріледі. Оқуға түсу үшін мамыр айының 10-ына дейін мекен жайыңыз бойынша жергілікті әскери басқару органына барып өтініш жазуыңыз қажет. Сонымен қатар сол жерде толықтай ақпарат ала аласыз. Келесі Ерлан есімді аккаунт қолданушысынан келген сауал. Әскери колледжді аяқтағаннан кейін қанша жыл қызмет атқару керек деп сұрапты. Сәлеметсіз бе, Ержан. Әскери колледжді бітіргеннен кейін кадетпен 10 жылға әскери қызмет өткеру туралы келісімшарт жасалады. Келесі Асхат Рымбеков есімді аккаунт қолданушысынан келген сауал. Семей полигоны маңында туылғандардың еңбек ақысына ақша қосылады ма деп сұрапты. Семей ядролық сынақ полигондағы ядролық сынақтардың салдарынан зардап шеккен азаматтарды әлеуметтік қорғау туралы Қазақстан Республикасының заңы бар. Аталған заңның 13-ші бабында залалданған аймақтардың деңгейіне байланысты азаматтарға берілетін қосымша демалыс уақыты мен алуға құқығы бар үстемақының мөлшері көрсетілген. Бұл әлеуметтік қолдау сол аймақта тұрып жатқан азаматтарға қатысты. Толықтай аталған заңмен танысып біле аласыздар. Бүгінге осы қызықтырған сауалдарыңызды әлеуметтік желілерге жолдасаңыздар болады. Келесі аптада кездескенше, аман сау болыңыздар!